Өңірде жасыл ел еңбек және құрылыс жасақтарының жазғы еңбек маусымы ашылды. Биыл облыс бойынша мыңнан аса жас жұмыспен қамтылмақ. Олар тұрғын үй, әлеуметтік нысандар мен көшелерді көгалдандыру, жасыл желекті күтіп баптау жұмыстарына атсалысады. Мереке, думан, көтеріңкі көңілкей. Қастаф ауданда жасыл ел еңбек жасағының жазғы маусымы салтанатты түрде ашылды. Жыл сайын жазғы демалыста еңбек еткісі келетін жастар саны артуда. Солардың қатарында Қасталовтық Асел Бекжанова да бар. Бойжеткен жасыл елде еңбек етіп, ата-анасына қолғабыс болуды ұйғарған. Осы Қасталов ауданы жастар еңбек жасақтары биыл осы жасыл елдің құрамына өтуге өтініш берген болатынбыз. Ол өтінішімізді қабылдап, биыл ауданымызды көркендіруге маусым айынан шілде айына дейін мүмкіндік берді. Және биылғы жасыл ел өте салтанатты түрде ашылды. Біз студенттер оған өте қуаныштымыз. Және ауданымыздың гүлденуіне үлес қосатынымызға мақтанышпен айталамыз. Жасыл ел бүгінде жастарды жарқын істерге жұмылдыру мектебіне айналды. Биыл Қасталов ауданы бойынша жасақ жұмысына 80 квота бөлінген. Сарбаздар 3 ай бойы Қасталов, Жалпақтал, Жаңажол, Болашақ, Қайынды және Қошанкөл ауылдық округтерінде еселі еңбек етіп, туған жерді көркейту жұмыстарына атсалыспақ. Ауданымыз бойынша осы жылда 80 сарбаз дайындалды. Маусым шілде айында жұмыстарын атқаратын болады. Және де 16 ауданның 16 округі бойынша 4 округке сарбаз құралған болатын. Және де осы шілде маусым айынан бастап жұмысын бастайтын болады. Салтанатты шара соңында тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойына орай жасыл ел жастар еңбек жасағының эмблемасы белгіленген әуе шарлары көкке көтерілді. Биыл облыс бойынша жасыл ел жасақтар қатарында 1175 жас еңбек ететін болса, соның 80-і жаңа қалалық. 18-24 жас аралығындағы сарбаздардың қатарында жұмысы жастар мен студенттер бар. Жасыл ел бағдарламасы әрбір жас ұрпақты өзінің туған жерін қастерлеуге, кіші отанына деген өзінің сүйіспеншілігін арттыру мақсатында өз отанына деген үлесін қосу үшін жасақталған бағдарлама болады. Мен кез келген өзімнің замандастарымды жасыл ел еңбек жасағының құрамына қатысуға шақырамын. Себебі біз өзіміздің өмірімізді және кішкентай отанымыз бен болашағымызды қазірден бастап құрметтеуді, қадірлеуді бүгіннен бастаймыз. Себебі болашақ бүгіннен басталады. Жас келсе іске. Осымен 4-ші жыл жасақ сарбаздары ауданның жасыл желікпен көмкеріліп, ауыл елдің көркеуіне үлестерін қосуда. Мәселен, өткен жылы Жаңақала ауданы бойынша 82 жас жасыл ел қатарында жұмыс істеген. Биылға 2021 жылға жасыл ел бағдарламасына аудан бойынша 80 квота бөлініп, оның 35 квотасы 1-ші маусымда жұмыс атқарса, қалған 45 квотасы 2-ші маусымда жұмыс атқаратын болады. Бұл бағдарлама жастардың, студенттердің уақытын тиімді пайдаланып, жазғы демалысын жаңағыдай тиімді өткізуге арналған. Жасақ сапында еңбек ету жастардың жаз бойы кәсіп үйреніп, қаражат табуына сеп болмақ. Ал ең бастысы туған жердің көркеюіне сөзбен емес, іспен үлес қосулары. Гүлсара Марат, Шыңғыс Қонысбаев, Ержан Тойлыбай, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.